Прием, я на месте. Мне кажется, это идиотская затея. Ты совсем с ума сошел? Я серьезно, ребят. Это единственный способ. Ей срочно нужна операция в Алматы. Где мы возьмем столько денег? Мы требуем выкуп в размере 40 миллионов тенге. Ну, сумма не маленькая. Дайте мне пару недель, я что-нибудь придумаю. Вы, придурки, пришли меня похитить? Да. Ну, допустим, я согласилась. А каким образом мы собираемся туда попасть? И все, народ! Что здесь происходит? Встречайте наших новых друзей с Йола и Бип Хаус. Всем привет. Вы очень-очень крутые ребята. Давайте покладемся. Я уеду, а ты останешься. И как мне потом жить с этим? Я не хочу, чтобы тебе делали больно. Кресло, да? Прошу. Базар, нет? Сендер известныйсыңдар, да? Ну? Наверное, Хайрын Тасымен общаться ететін шығарсыңдар, да? Кто это? Құрметті әріптестер, бұл бизнес жоспар бізге үлкен табыс әкеледі. Және де ел экономикасына да айтарлықтай үлес қосады. Бұл ішкі туризм. Ол үшін біздің елімізде мүмкіндік көп. Егер дұрыс стратегия жасалса, қазақстандықтар еліміздің көрікті жерлеріне саяхаттайтынына сенімдімін. Басқа жаққа бармай-ақ. Бізде бәрі бар. Керек десеңіз тауда, көлде. Мені мазаламаңдар. Ол шұғыл деді. Бар енді. Амансыз ба? Қымбатты, Әнуаржан. Қайрат. Қайратжан, иә. Насыл Естігенмін, кешірім сұраймын. Бүгін қызыммен тауға бармақ едім. Сізді ұзақ күттірдім бе? Жоқ, бәрі дұрыс. Жарайды, сіздің ұсынысыңызды естігенше асықпын. Қасен Насырұлы. Бұл ішкі туризм. Егер стратегия дұрыс таңдалса, қазақстандықтар өз елімізді аралап. Қайратжан, кешірім сұраймын. Ішкі туризм? Иә, бұл идея біртүрлі болып көрінген емес. Қытай поставщиктермен жұмыс істеген сияқты еді. Тоқташ. Сен Ерекенің ұлысың ғой. Мүмкін? Мүмкіні қалай? Иә, жоқ. Света! Бар есеп қисап осында. Өзім туризм және мейманхана факультетін бітіргем. Қызыл дипломым бар. Қасен Насырлы, тіпті бағдарламасында құрып қойдым. Түйелі керуен қызықтары. Сіз түйені жақсы көресіз ғой. Керек десеңіз тауда, көлде, шөлде бар. Теңіз. Аға. Жайыңа жүр. Әжетханада мазаламасаң болады ғой. Ауыстар. Мұнда бәрі есептелген, жоспарланған. Есеп қисабым дұрыс. Қуып жібер. Ағай, бұл ішкі туризм ғой. Қызық емес. Мүмкін қайта қарап көрермін. Қасен Насырлы. Болды, кеттік. Онда қайта дұрыстайды. Әлде бюджетін қысқартайын ба? Алло, мам, қалайсыздар? Я кездесен жаңа ғана шығып келе жатырмын. Бәрі ойдағда өтті. Ол кісіге қатынады. Алло, мама, көптеген инвесторлардан ұсыныстар түсті. Бірақ қайсын қабылдарын білмей жатыр. Қашан тағдыр маған Сибирияда екен деп күтіп отырғым келмейді. Бәріне өзім қол жеткізгім келеді. Иә. Жарайды, мама, ең басты уайымдамаңыз. Қайда жүрсің? Данияр бауырым, ертең 1-2 сағатқа менің орныма шықшы. Тағы іскерлік кездесу ме? Бизнесмен болып ойнауыңды қойсаңшы енді. Сонымен шығасың ба жоқ па? Анау Айдын Мамажанов қой. Ол кім? Оның бизнестен қара белбеуі бар. Красавчик. Мықты кісі. Поднялся с нуля. Бәріне өз күшімен қол жеткізген. Ана үстелді мен алайын. Армандапсың. Кім екенін білесің бе? Оған бастықтың өзі қызмет көрсетеді. Бірақ бүгін бастық жоқ. Демек сен қызмет жасайсың. Ал бірдеңе білдірсеңші. Сондықтан мен барайын. Бірдеңе болып қалса, бастықтың алдында мені кінәлай саласың. Сен менің ұлымсың. Сен қазақсың.
Жылқыға деген құмарлық сенің қаныңда бар. Түсінесің бе? Сенің жасыңда мен жылқыны... Үйірімен айдадым, тау асырдым, түні бой қасқырдан қорғадым. Бір әңгімені қайта-қайта айта бересіз. Маған сөз қайтарайын дедің бе? Байқа, Америкадағы лагердің орнына ауылға барасың. Көресің сосын нағыз өмірдің қандай екенін. Қарашы бұны. Тапсыр салуға бола ма? 2-5 бармақ. Опять? Тағы ма? Кешіріңіз, біздің мәзірімізде асылған ет жоқ. Балам, алдыңдағыны жеп тауыспай, орнынан тұрмайсың. Же? Айдын Болатұлы, сізге айтар бизнес ұсынысым бар. Инвестиция үшін керемет идея. Айдын Болатұлы, кешірім сұрайым, жаңадан келген ғой. Не сандырақтап тұрсың? Иә, батылдығында шек жоқ. Сенімдімін. Сіз де осындай болғансыз. Көрдің ба? Жігіт осындай қылыштай өткір болу керек. Бізде ішкі туризмді дамытуға болады. Өзіңіз де білесіз ғой. Бізде бәрі бар. Керек десеңіз тауда, көл де бар. Тоқта, сен өзің нақты не істедің? Мен бизнес жоспар құрып, бәрін есептеп қойдым. Оның бәрі жай ғана қағаз жүзінде. Нақты қандай қадамдар жасадың? Енді туризм және мейманхана ісін бітірдім. Түсінесің бе, біздің бизнесте тек өзіңе ғана сенімді болуың керексің. Нағыз кәсіпкер үшін инвестор көкенің қажеті жоқ. Сен одан да дәл қазір қолыңда бар нәрсені бизнеске айналдыр. Нақты қадамдар жаса. Түсінікті ме? Айдын Болатұлы, қазір сізге өз есебімізден шайға тәтті әкелеміз. Мен бірақ бизнес жоспар жасадым ғой. Бұл жерден сені көрмейтін болайын. Ұқтың ба мені? Ал жапқышты таста. Офлайн каникул. Не? Қазақтар асқазан деп бекер айтпаған ғой. Сенің ішінде тарелка емес, кастрюль де емес, нағыз, қара, тәу, қазан жатыр. Менде қайта бар. Сенікін сүндет дегенде шатасып кесіп тастаған. Сосын бар ғой, анау тісіңдегі құрсаулар шешіп алып, басыңа орнату керек. Миыңды түзесін. Ойлаш, тарелканы жеп қоймаш. Кемпір аузыңды көрсетпеш, тәбетімді бұзасың. Шыдан, брат, құттықтасақ бола ма? Иә, болады. Жұмыстан кетуіммен. Жұмыстан кеткені қалай? Енді бізге тамақты кім тасиды? Бәрін тастап ауылға кетейікші. Мал шаруашылығымен айналысамыз. Бағатын мал осында да жетеді. Қалада жүріп, ауылға қалай кетесің? Кішкентай кезімізде, бөлелерімізді, ауылға кеңдер, шомыласыңдар, демаласыңдар деп алдап шақырып ап, қорада. Бүгін қызыммен тауға бармақ едім. Америкадағы лагердің орнына ауылға барасың. Көресің сосын нағыз өмірдің қандай екенін. Сен одан да өзіңде бар нәрсені бизнеске айналдыр. Дәл өзі. Жігіттер, таптым. Біздің ауылдың табиғаты керемет, ауасы таза. Үйіміз де үлкен. Содан? Жазда үй бос. Түсінесіңдер ме? Мощный туса жасаймыз ба? Ақмақ қайда кеш? Ол бізді ауылға алып кетіп, бөлелерің сияқты жұмысқа салмақшы. Сол жақтан лагер ашайық. Қай есі дұрыс атана ауылға баласын лагерге жібереді? Оның үстіне ақылы болса. Менің де айтпағым сол. Қазіргі ата-аналардың мәселесі қандай? Балалар тіл алмайды, ерке. Үнемі телефоннан түспейді. Туған тілі мен мәдениетін білмейді. Біз лагер ашамыз да, атын этно лагер деп қоямыз. Қазақ тілін үйретеміз, салт дәстүрді. Асық атуды үйретеміз, атқа отыруды. Оған профессионал болудың қажеті жоқ. Брат, түк түсінбедім, қайталап айтшы. Бізде мүлде ақша жоқ қой? Мен ноутбугымды сатам. Сен мультипсіргішті, сен гитарыңды сат. Жоқ. Қыздарды сындыратын инструментін сатпайым. Мен де сатпайым. Қаңғыбастар, қашан қайтам? Сендер енді студент емессіңдер. Босатыңдар бөлмені. Ұқтыңдар ма? Мен саған көрсетем етті. Ертеңге дейін босатыңдар апшағаны. Бізде басқа вариант жоқ. Ауылда хотя бы үйіміз бар.
Жоқ, рұқсат ете алмаймын. Неге? Себебі тәжірибеңізде, арнайы біліміңізде, мамандарыңызда жоқ. Болмайды. Біздің екі тәрбиешіміз бар. Балалардың тілін жақсы табады. Анашым, ойнап келсем бола ма? Барлық есепті шығардың ба? Келген соң аяқтаймын ғой. Орында сосын барасың, жарай ма? Жігітім, мен мұндай жауапкершілікті мойныма ала алмаймын. Сіз түсінбедіңіз. Біздікі жай лагерь емес. Меніңше сіз ештеңе түсінбеген сияқтысыз. Барыңыз. Білесіз бе? Профессор Дастан Сәкенұлының теориясына сүйенер болсақ, айтпақшы, ол біздің тәрбиешіміз. Баланың ақыл ойы кемеліне келіп, өсіп жетілуі үшін табиғат аясында көп жүру керек. Оларға кең дала, еркіндік, таза ауа керек. Ұлы данышпандардың өмір баянын зерттесек, олардың бәрі ауылда өскен. Мысалы, өзіңіз де түсінесіз ғой. Ал егер біздің этнолагерімізге күмәніңіз болса, біреуді жіберіп көріңіз. Тегін. Айталық, қызыңызды? Байқаймын, оған көп үміт артатын сияқтысыз. Ішім сезеді. Қызыңыз дұрыс ортаға түссе, міндетті түрде профессор болып шығады. Профессор емес ау, академик болады. Оның үстіне шыққан тегі қандай? Жақсы, сынақ мерзімін берем. Бір топқа рұқсат. Бірақ, үстіңізден бір шағым түссе, лагерді жабамын. Сізді сотқа берем. Жарайды. Сотқар болмасаң, сотқа ілікпейсің. Өте қуаныштымын. Бізге дәрігер қажет. Аспаз? Иә. Және күзет бастығы. Құттықтаймын. Біз сізді аламыз. Кешіріңіз. Маған қанша Төлейсіз? Бастапқыда 40 мың теңге. Кешіріңіз. Тәте. сау болыңыз. Аға, есесіне көңілді болады. Тамақ әзірлей аласыз ба? Иә. 20 жыл құрылыстамын. Ертінді дайындау түк қиын емес. Жоқ, тамақ ше. Тамақ па? Тамақ жей алам. Білесіз бе, тәжірибе жинасам деп едім. Соны айтам. Бізде дәрігер боласыз. Балаларға қарайсыз. Жақсы, бірақ мен мал дәрігерімін ғой. Керемет. Бірден айтайын. Айлық 40 мың теңге. Керемет. Үндемегеніңіз, келіскеніңіз. Қатарымызға қош келдіңіз. Хабарласқандар бар ма? Иә, ағам звондады. Қал жағдайымды білді. Жоқ, адамдар звондаған жоқ па деймін? Не, ағам адам емес па? Күте тұрамыз. Мен барлығын дұрыс істедім. Бәрі бір кісінің кесірінен. Реклама деген не екенін білмейді. Реклама емес, реклама. Сенің сөзіңді клиент тұрмақ. Мен түсінбеймін. Әрине олар саған баласын бермейді. Мен де өз баламды саған сеніп бермес едім.
Кешіріңіз, лагерь осында ма? Айтып жіберіңізші. Жоқ, бұл нотариус. Бізде конкуренттер пайда болыпты. Не дедің? Анау жерде де біреу лагерь ашқан. Очередь дегенде залетный адам көп. Не то, что бізде. Райхан, билік менің қолымда болса бұрын шешіп беретін еді. Мен кішкентай ғана ауылды басқарам. Дұрыс түсін мен. Жанаты өтінем. Мерзімді тоқтатшы. Менің күйеуім саған көп жақсылық жасады ғой. Досым үшін уақыт сосын. Қолымнан келгенше. Мұндайға үйренбеген. Оның үстіне жалғыз бала ғой. Көресіз, оған ұнайтын болады. Уайымдамаңыз. Жоқ, жігіттер, сонда да барайыншы. 1-2 күн ғана болам. Әрине, мамасыз ғой. Толық құқыңыз бар ғой. Онда шешілді. Демал салам. Тәте, оны әлжуаз қылмаңыз. Мұндай балаларды ешкім жақтырмайды. Ол жерде ойнайды, балалармен араласады. Су тасып, отын жарады. Тәте, біздің тәрбиеші педагогикалық тәжірибесіне сүйеніп айтып жатыр. Өзіңіз ойлаңызшы. Бұлай қорғаштай берсеңіз, әрсен басқа балалардың алдында өзін ыңғайсыз сезінеді ғой. Оны мамасының баласы деп атағанын қаламайтын шығарсыз. Мамасының баласы. Ладно. Арсенчикке удобно болса болды. Көндік. Келістік қой. Келістік? Жақсы сау болыңыз. Жақсы сау болыңыз. Алло? Алло, мам. Ау? Мам. Ау, балам, қалайсың? Сүйінші. Сүйінші, не келін алып келейін деп жатырсың ба? Жоға, бизнес аштым. Балалар лагері. Қалай? Кәдімгідей балалар лагері. Бірінші потокты жинап қойдым. Лагерь дейсің бе? Балам, бұл өте ауыр жұмыс. Бөтен балаларға қара оңай емес. Оларға тұратын жер керек. Тұратын жер бар. Біздің үйіміз. Біздің үйі? Қой, ойнап айтып тұрған шығарсың. Қалжың емес, мам. Уайымдамаңызшы. Мен балаларды ауылға жібердім. Олар бәрін реттейді. Балам. Мен саған айтайын дегенім, естіп тұрсың ба мені? Жақсы, мам. Қалан келген соң айтам. Бетіңізден сүйдім. Алло? Сәлеметсіз бе? Ей сары қыз, сені дәрі көреміз, ертең лагерға барғанда тышқан сойып береміз. Так, уважаемый... Құрметті әріптестер, сұрақтарыңыз бар ма? Да, дәрі қолдишасын толтырды. Жарайды, түсінікті. О, қалай болды? Жақсы, дайындап қойдық. Аниматор жалдағансың ба? Вот. Айтпақшы, танысып қойыңыздар. Біздің тәрбиешілер Дастан мен Болат. Біздің аспаз Сапар аға. Сәке. Біздің жүргізуші әрі күзетші Төлебек аға. Және медбекеміз Оля. Менің атым Дастан. Есімнің мағынасына келсек, поэтикалық көркем шығарма деген сөз. Оның аты Болат. Мағынасы жарайды, Болат деген сөз. Болды, қойыңдар. Ертең маңызды күн. Сәлеметсіз бе? Сіз тәрбиешісіз ғой, я? Иә, мен. Жайма? Менің ұлым Санжар. Сіздердің лагерлеріңізге барады. Оған көз қырыңызды салып жүріңізші, өтініш. Әлі өз-өзіне қарап үйренбеген. Қалай айтсам екен? Бала көп, мен жалғыз. Түсінесіз бе? Бәріне қарау керек. Әрқайсысына көңіл бөлу керек. Бір көзіңіздің қиығын сала жүріңізші.
2000. Бір көзіне, екі көзіне. Кешіріңіз, түсінбедім. Балалар көп деймін. Балалардың бәрі бірдей. Қайта-қайта сіздер келесіздер. Бәріңіздің айтатындарыңыз бір нәрсе. Сізде түсініңіз, жұмысым оңай емес. Бәрі осылай алдыма келеді. Әрине қараймыз. Есімің кім? Санжар. Бәрі жақсы болады, Санжар. Алыңыз. Ойымдамаңыз. Біз міндетті түрде оған бас көз боламыз. Ал енді барып, автобустан орын алыңыздар. Жақсы ма? Сізге көп рахмет. Рахмет. Неге бұлай қарайсың? Өзі ғой осы жерде шешіп алайық деген. Адал адамды пара алуға итермелеп. Лагерь бағдарламасы біздің салт дәстүр мен құндылығымызды білуге бағытталған ба? Айып етпесеңіз, күн тәртібі қалай өтетіні жөнінде толық мәлімет беріп кетсеңіз. Қайрат! О, Жанна Нұржан қызы. Амансыз ба? Диле, сәлем. Жүре ғой, Диле. Саған бәрін көрсетеміз. Сіз бара берсеңіз болады. Маған ас мәзірін күнде WhatsApp-қа жіберіп тұрыңызшы, жарай ма? Таңғы түскі асын көріп уайымдамай отырайын. Қайрат, дегенмен мен сіздермен барайыншы. Біз келістік қой. Жүр, Арсенчик. Жақсы, сау болыңыз. Жүр. Жақсы демалып кел, құлыным. Я забыл, эта девочка вскружила голову. Дай мне сил, моя регги, дай мне сил. Я спою тебя про любовь, что не только ты. Күн тимесін, жарай ма? Тамағынды жақсылап, тамақ ішіп жүр. Балам, қойш енді. Көңіл көтеріп демаласың. Жақсы емес пе? Қайдағы демалыс? Америкаға барғым келген. Қайдағы бір түккірге емес. Ал телефон мен планшет қайда? Балам, әкең рұқсат етпеді. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Бұл батыр біз деген Болат? Булатов. Булатов Милан. Иә. Ал жігіт, заттарыңды автобусқа салдың ба? Не жазығым бар еді? Бастысы сен мені уайымдама. Келістік қой. Тез-ақ келесің. Жарай ма? Сәлем, әлем. Бұл менің бейне блогым. Біз бүгін тамаша этнолагерге жол жүреміз. Мен өмірімде алғаш рет ата-анам мен сүйіктінімсіз жалғыз өзім ұзаққа кетіп бара жатырмын. Мен де лагерге барғым келеді. Әке, Саншик, сәлемдесіңдер. Иә, баламды лагерге жіберуім керек. Иә. Иә, бәрі кеше келіскендей. Иә. Жарты сағаттың ішінде сол жерде болам. Құрметті ата-аналар, балаларды қазірден бастап өз бетінше өмір сүруге осы бастан үйрету үшін оларды шығарып салмайсыздар. Тез қоштасайық. Сіздер тараңыздар. Біз мына жайлы автобусқа отырып жолға шығайық. Тез. Ата-аналар, сау болыңыздар. 6, 7, 8, 9. Баламды уайымдап тұрмын. Мені де түсініңізші. Бірдеңе беріп жіберейін деп едім, қалай түсінбейсіздер? Кірейінші. Бір нәрсе берейін. Қараш, әлгі әйел кеткен сияқты. Қап, балалар. Мұнда ауа баптағыш істемейді екен. Бірақ бұдан күшті автобус бар. Құртақандар, қане автобусқа мініңдер. Тезірек. Құрметті жолаушылар, Алматы ауылы кем жедел рейсті автобус жолға шыққалы тұр. Белдіктеріңізді тағып алыңыздар, тек ол бізде жоқ. Енді ауа баптағыштарың қайда? Міне саған керемет ауа баптағыш, басымды қатырма. Толик, бас, кеттік. Әрі отыр. Ай, мынау қайда жүр? Қайда жоғалып кетті? Ты просто танцуй, поднимай руки в небо, словно птицы. Ты просто танцуй, Сен де бәле болдың ғой. того желает твое сердце. Суын тартып алыңдар. Просто танцуй, просто танцуй.
кешіріңіз. Кешіріңіз. Не? Сіздер маған толық күн тәртібін әлі көрсетпедіңіздер ғой. Неге мазаны ала бересің? Бірге келе жатырмыз ғой, көресің. Жырма тиме. Кто-то очень сильно влюблен. Давай сөмкеңді мен алайын. Рахмет. Абай, өзім ақ. А за окном горы, реки, родина моя. Болды, анама хабарласам. Мына жерде байланыс жоқ қой. Не деген жабайы жер? Бұл жерде тұра алмаймыз ғой. Түскі ас қашан береді өзі? Қане тыныш. Біріншіден, асығыс шешім шығарудың қажет жоқ. Бәрі сендер ойлағаннан әлде қайда қызығырақ, көңілдірек болады. Тәртіп сақтап, айтқанды тыңдасаңдар, сендерге байланыс ұстайтын жалғыз орынды көрсетуге уәде береміз. Көлік бұл жерге тапсырыс берсе ғана келеді. Сондықтан бірдеңе ойластырып әуре болмаңдар. Одан да демалысты барынша қызықты өткізуге тырысыңдар. Сұрақтарың бар ма? Бар. Дәл қазір кетсе бола ма? Менің сұрағым бар. Бұл жерде қанша күн боламыз? 10 күн. 10 күн? 10 күн? Рас па? Бұл қалай? Тыныш, тыныш. Ал енді тыңдаңдар. Кім бірінші болып үйге жетсе, ең жақсы бөлме соған тиеді. Балам, не деген көп балалар мынау, а? Мам. Қалайсыз? Жақсы. Басқала келмей салыстырғанда онша көп емес. Балам, мен 35 жыл мұғалім болып жұмыс істедім. Саған айтайын дегенім, 15 бала емес, бір балаға қараудың өзі қиын ғой. Сонда мен туралы айтып тұрсыз ғой, Қандай жер өзі? Жігіттер, мына жерде ұйықтаймыз ба? Соны айтам. Ештеңе етпейді. Мұнда жағдай жасалмаған. Біздің бөлмеде егеу құйрық жүр. Сен қыздың бөлмесінде не істеп жүрсің? Ал сен бөлмеңнен су сиыры көрген жоқсың ба? Иә, мото ма? Тура мультфильмдегідей. Егер мен мото болсам, сен керексің. Аты қалай еді? Мэлман. Иә, малмен. Хайуан адам. Көрдіңдер ме? Бізде өте көңілді. Лагерде мүмкіндігінше бәріміз ана тілінде сөйлейтін боламыз. Кім сөйлемесе, сол таңертең қазақша ән айтып, бізді оятатын болады. Оның не керегі бар? Міне, бірінші әнші табылды. Біз әрине қазақша түсінеміз, бірақ сөйлемейміз. Тура сіз сияқты екен. Сөйлемейді, бірақ түсінеді. Қане, енді командаға бөлінейік. Бізде 3 топ бар. Оля тәтенің командасы, Эрика, Айлин, Таир, Мейер, Надина. Болаттың командасы, Санжар, Кеңес, Ильяс, Ерхан, Темірлан. Дастанның командасы, Алтынай, Аружан, Милан, Әрсен, Диля. Біздің командамыз қалай аталады? Менің ұсынысым бар. Ацтектер немесе гриффиндер. Таптым, Таргариендер. Мүмкін сен ана командаға барарсың. Милан, өзіңнің командаңа бар. Бұл жерде қалмайым. Қайтсем де кетем. Онда өзің біл. Болаттың командасы қар барыстары деп аталады. Барыстардың арасында шошқа не істеп жүр? Сенің командаң қырандар. Қырандарда күрке тауық не істеп жүр? Оля тәтенің командасы арландар. Күшті.
А теперь... Енді Дастан. Дастан. Тойдырдың. Иә, мына жерден тайып тұру керек. А теперь... Ал енді сендерге Болат ағаларың экскурсия жасайды. Күзет. Асхана. Қосымша дәретхана. Душ. Бассейн. Дәретхана. Қосымша дәретхана. Жуынатын жер. Тағы қосымша дәретхана ма? Не деп тұрсың? Қайдағы қосымша дәретхана? Ата-бабаларымыз сендер үшін, біздер үшін соғысып алып қалған табиғатына бай жер емес пе? Бұл футбол алаңы. Бізде не қазір би бола ма? Қайдағы би? Жаттығу. Қазір таңғы уақыт емес қой? Сөйлеме жос. Әйтпесе таңертеңде жасайтын боласың. Ал енді жаттығайық. 1, 2, 3, 4. Кешірш. Не, ұнай ма? Жоқ. Қара, пысық жігіт екен. Эрикаға қырындап жүр. Оны қайдан шығардың? Денені бостап, жағажайдамын деп ойлаңдар. Қайда қыстырылысып барасың? Ештеңе етпейді, жылжа. Ей, мықтысың ба не? Не керек? Тоқта. Енді баста. Қане. Сындыр оны. Эй! Хан, Мейір! Есіп жатсыңдар? Марш! Асханаға барыңдар. Бар. Чё стоит? Не тұрыс. Мынау не? Желім бе? Жеп көріңдер, өте дәмді. Иә, саған бәрі дәмді. 10 күн бойы осындай тамақ жейміз бе? Жоқ. Рахмет. Иә, тәте, уайымдамаңыз, енді жеттік. Иә, әрине. Суреттерді ертең жіберем. 1-2 күн хабарласпаңыз. Балалар үйренсін. Бірінші күн жаман өтпеген секілді. Иә, жақсы өтті. Ильяс екемізден басқа тамақты ешкім жемеді. Енді балалар ата-аналары рұқсат бермейтін тамақтар жақсы көреді. Жареный, тәттілер, тағы да басқалар. Жігіттер, қалай өзі? Оларға ие бола аламыз ба? Мен олардың сырын ұқтым. Санжар Киркоров. Мейір спортшы. Кеңес интеллигент. Жігіттер, өтіп кетейін, рұқсат етіңіздер. Рахмет. Ерхан тәуір бала. Эрикаға ғашық болып қалған сияқты. Эрика өзінше модель. Малика ғаламтор жұлдызы. Сәлем, достар. Бұл менің жаңа құрбым Эрика. Тікелей эфир деп ойламаңдар. Бұл жерде желі жоқ. Тайыр памперс. Үнемі түзге жүгіреді. Әрсен әлжуас. Ильяс комбайн. Аузы бір тынбайды. Алтынай керісінше. Түк жемейді. Өзімен өз жүреді. Меланхолик ау сол. Кішкенті болам, бұқтамай. Бұқтаған жоқым, просто меланхолик деп қой. Тағы да бұқтамай ол. Тағы Милан. Миланды бір жерден көрген сияқтымын. Есімде жоқ. Соған жыным келеді. Екі бүктеп, іштен бір қойса ғой. Кстати, емессің ба? Ят емес па? Прогибінес? Вежливо таудан етеруге болады ғой. Қысқасы екі бүктеп, таудың басынан домалату керек. Тұршы енді. Не болды? Бұл жер саған ұнай ма? Онша емес. Жүр онда қашайық. Саған көлік жоқ деп айтты ғой. Айдаладамыз, мазамды алмаш, мен ұйықтайым.
бір сағатта жетеміз. 10 күн бойы қалғын кеп тұр ма? Тоқта, естідің бе? Қорықпа, жүр. Енді естідің бе? Жоқ, кеттік. Тоқта, мен бара алмайым. Қайда кеттің? Қорқақ. Ән айт. Мен қазақша бірде бір ән білмеймін. Білмегенің қалай сонда? Болмайтын әндерді тыңдамаймын. Ән айтпасаң ешқайда кетпесің, ұқтың ба? Это моя вечеринка. Одна и та же пластинка. 30. Бұл не? Скриптонит. Мен саған қазақша ән айт дедім ғой? Ол қазақ қой. Тұрамыз. Жіктеп тұрыңдар, бол, тез, давай. Отныне каждый... Бұдан бұлай таңертең 7-те тұрасыңдар. Жиналатын жер осы. Кім кешкісе, сол ыдыс жуады. Түсінікті ме? Мен шағым жасаймын. Жай әзіл ғой. Мысалы, 8-де тұрсақ болады. 8-де. Жоқ. 9-да. Жоқ. Онда өтініштеріңді қазақша айтыңдар. Желі қай жерде ұстайтын еді? Анама хабарласуым керек. Тамаша. Онда тұрамыз. Егер ата-аналарыңа шағымданбасаңдар. Келістік пе? Чипсы керемет, рахмет. Фри дәмді болды, рахмет. Рахмет, шұжық дәмді болды. Таңғасқа хот-дог жеген тамаша. Рахмет. Солай ма? Дұрыс тамақтану деген осы ғой. Дөнер аға, келес жолы етін 2 есе көбірек турап, ірімшік, крокер сосын сарымсақ қосыңыз. Балалар, қазір тауға барып көңіл көтереміз. Бірақ тауға шығу қызық емес. Неге? Неге сіздер атпен, ал біз жаяу жүруіміз керек? Аттарда жаяу жүреді, әрі бізді тасиды. Аттан қай жерлерің кем? Түскі ас қашан әлсіреп кеттім. Жылана бермеңдер. Әне полянаға келіп қалдық, шыдаңдар. Қойш сендерді. Достар, қазір біз таудамыз. Таудың биіктігіне қарасам, тәрбиешілеріміз жүріп емес, домалап түскен сияқты. Дегенмен бір үлкен артықшылығы бар. Бұл жер өте көркем. Здесь так красиво, я перестаю дышать. Жоқ, ғашық болып қалдың ба? Жоқ, әрине. Қыздарға не ұнайтынын білесің ба? Айфон? Какая? Қайдағы айфон? Оларға романтика керек. Гүл сыйлау. Серенадалар. Сізге не болды? Шо жай, гитарам есіме түсіп кетті. Общагада гитарамен ойнаған кезде қыздардың бәрі сынатын. Айғайлап жіберетін ғой кәдімгідей. Эй, 3 часа ночи, хорош петь деп мақтайтын ғой мен. Сен не ғой? Романтик болсаңшы. Ілияс қайда? Мен қаяқтан білем, мамасы емеспін ғой. Топас, тәрбиеші емессің бе? Бар ендізде. Ильяс! Ильяс! Саған келді. Сіз солмақшы. Сіз жоқ кезде айтқым келеді көп нәрсе. Көре қалсам, тыңдауға ауар аңсарым. Тым қаталсыз үндемеген сәттерде, мен де үнсіз қала берем томсарып. О, Құдайым, сен де бір, мен Дисней ханшайымы емеспін. Ешкімге бағынбайтын еркін қызбын негізі. Кеттік. Эрика, бұл нағыз романтика ғой. Мұның не?
Келе. Қайда жүрсің тентіреп? Құс алды ма? Мұны қалай ойнайды? Объясняешь? Ильяс сияқты ақмақтар үшін тағы қайталаймын. Неге Ильяс сияқты ақмақтар? Сіз түсіндірген жоқсыз ғой? Түсіндірмедім бе? Онда тыңдаңдар. Ақ серек, көк серек, бізден сізге кім керек дейсіңдер де жүгіріп анан бұзасыңдар, түсіндер ма? Не? Дұрыстап орысша түсіндірсейші. Балалар, ақ серек, көк серек деп айғайлаймыз. Белый серик, голубой серик. От нас во что нужен? Ваш команда. Илья. Ал сендер Ильяс дейсіңдер. А он бежать. Ол жүгіріп қолды үзеді. Рука ваша разрывает. Мой команда. Сөйтіп команда жеңіске жетеді. Поняла? Басқа бірдеңе ойнайықшы. Все, басында қатырмаңдаршы. Түсінбесеңдер, өздеріңнен көріңдер. Ақ серек, көк серек, бізден сізге кім керек? Давайте. Аксырык, көксырык. Не? Қара, қыздар тегіл шошып тұрған мыналар. Кентавр, кетші әрі. Гусай зафиг, дерзкейсің ба не? Стоять. Бұл сендерге бесплатно лагерь емес. Бірінші ата-аналардың ақша башлать етсін деп айт, түсіндің бе? Сенің қыздарың ат көрмеген городской жабайы болсам қайтем? Если что? Сен қыз деп тұрған бұл жігіттер сендерді бір ұрып сындырады. Сен қыздарың ат тек қана зоопаркте ғана көрген ғой. Каганец бауырым айтсам әкешмешті. Біз сендер тек қана 3 метр над уровнем неба деген кинодан ғана көрдік. Ачиваби. Әкеш безді как она из айтып сағансың ғой. Спорт етесің бе? Базар жоқ, давайте қазір. Қазір емес енді қазір. Ат жарысқа орындар жоқ, сендер дайын емессіңдер, бірінші дайындалып алыңдар. Давай ауылда бір аптадан кейін жарыс болады, сол жерде көреміз сендердің қыздарыңды. Көреміз. Жігіттер, бізді сынға шақырды. Бізде емес, бәрін өзіңіз ғой бастаған. Бұның бізге түк қажеті жоқ. Бауырым сабыр ет, Болат аға бізге болысты ғой. Соны айтам. Ақмақ болмаш, ол бізді ұятқа қалдыру үшін әдейі істеді. Бір аптаның ішінде атқа мінуді қалай үйреніп алмақсың? Онда мен дәлелдеп көрейін. Дұрыс. Ең болмаса тырысу керек. Дәлелдеуге тырысу керек. Еркекше дәлелдеу керек. Иә, бәрі жақсы. Балалардың мүлде ұйықтағылары жоқ. Ерте тұрады, жаттығу жасайды, таза ауада балалар сондай белсенді. Иә. Тұрамыз. Қане болыңдар. Тезірек. Жақсы тамақтандырамыз. Балаларға дұрыс тамақтану оңай. Тіпті семелеп құйып бересіз ғой. Жақсы дем алып жатыр. Қазір футбол матчын көріп отыр. Қане. О, құдайым-ай, балапаным, дүлей балапаным. Қане. Бізде балаларға ойын сауықтыры көп. Балалардың қауіпсіздігі бірінші орында. Қауіпті ештеңе болған жоқ. Дұрыстап отыршы. Мұнан ұстама. Ой. Балалардың тазалығы мен гигиенасына аса мән береміз. Тәрбиешілеріміз балалармен жұмыс істеу, тілін табу әдістерін жақсы біледі. Тиіспе оған. Кет бұлай. Ментальды арифметиканы үйретеміз. Спортқа бәс тігеміз. 1xbet. Қомақ төлем. 1xbet. Кеттік. Сабақ өтеміз. Балалар ынтамен оқиды. Мынау қабырғалар. Мынау құйымшақ. Және мынау құйрық май. Біз шынымен қой сойып көрмейміз бе? Союға болар еді, бірақ ол көтерем. Құйрық майы да жоқ. Басқа мал жоқ па? Бар, бірақ халал емес. Қане, тыныш, әрі қарай. Мынау ортан жілік, мынау асық жілік. Бұларың не? Әкел бері. Бұл Райхан тәтенің бояулары ғой. Неге затын ақтарасыңдар?
осы ауылда бір кішкентай қыз жоғалып кетіпті. Ауылдағылар оны жабылып іздепті. Бірде тас қараңғы орманда Содан не болды? егер ары қарай не болғанын білгілерің келсе, инста парақшама жазылыңдар. Тағы ма? Осы сен басың істемейді. Так, қане, тағы кім айтқысы келеді? Мен. Тек қазақша айтамыз. О, Айлин, айта ғой. Менің однажды с родителями была ауылда. И көрдім, как олар режут барана. Сен қазақша айтып жатсың ба, жоқ орысша айтып жатсың ба? Ну я же стараться айтып жатырмын ғой. И потом бабушка взяла аяғын барана и сломала пополам. А потом я коты испугалась. Ой, енді қалай ұйықтаймын. Что-то қорқынышты болып кетті. Мен көңілдеріңді көтерейін. Давай, пойдем. Мұң тоңдырып жанарың, жылдарым жылжып барады, жүрегіме түк жаралы. Әкел бері. Берші дейім. Бәрімізді ұйықтаттың ғой. Сәке, өзіміздің әнді айтып жіберіңізші. Өмір деген қатқан. Өмірге адам келмейді ғой қайталап. Қиын екен сонда да. Өмір деген ең алғашқы махаббат. Ай, ақ сәуле. Қане, тоқта. Не? Қайдағы бір ескі әнді айтып? Немене? Сен ес түзу ән білесің бе? Әкеліңізші. Сквозь папа. Да бум-бум-бум-бум-бум. Ой, бум-бум-бум-бум-бум. Я бум-бум-бум-бум-бум. Я бум-бум-бум-бум-бум. Ele gosta senhora. Scooby-Doo papa. Yeah, boom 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 boom. Болды. Ұйықтаңдар. Жарықты өшіреміз. Саған мына жер ұнамай жүр, Жоқ, ұнайды. Онда неге көңілсізсің? Анам мені осында жіберді. Білем. Сені демалсын деген ғой. Жоқ, ол мені мұнда әкем екеуінің ұрыс-керісін көрмесін деп жіберді. Әкем оған айғайлайды. Анамды уайымдаймын. Бәріне мен кінәлімін. Неге олай ойлайсың? Екеуі де бақытсыз. Тек мен үшін бірге тұрып жатыр. Ертең анаңмен сөйлескің келе ме? Мен саған байланыс бар жерді көрсетем. Тек бұл құпия. Ол жер туралы ешкімге айтпа. Жарай ма? Ән айт. Жоқ. Қалай жоқ? 2 күн уақыт бердім. Егер ән айтпасаң, балалар серуенге шықпайды. Оларға сенің кесіріңнен деймін. Мен қазақша бір ғана ән білем. Онда неге білмеймін дейсің? Айт қане. Айт давай.
Алтын күн аспаны, алтын дін даласы, ерліктің дастаны, еліме қарашы. Ежелден ердеген даңқымыз шықты ғой, намысын бермеген қазағым мықты ғой. Менің елім, менің жерім, гүлім болып, егілімін, жарым болып, төгілемін елім, туған жерім менің Қазақстаным. Азама. Красава. Мықтысың, мықтысың. Әдем айттың. Қандай ән десеңші? Менің тәрбием. О, бүлдіршіндер, балалар. Қалдерің қалай? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Дети. Балалар, үлкен адам келгенде тұру керек. Жоқ. Өтіңіз, төлетіңіз. Рахмет. Балалар, мен сендерге ет әкелдім. Дети. Балалар, не деу керек? Сәлеметсіз бе? Қазақша енді үйреніп келе жатыр. Айып етпеңіз. Ештеме болмайды. Біздің тіліміз, біздің байлығымыз. Ал жаңағы ешкі... Ешкере. Оны кейін үйреніп аласыңдар. Ильяс, қолыңды тарт, асықпа. Бірек, қазақтың дәстүрі бойынша ет таратамыз. Мынау бас. Оны ең үлкен адамға береміз. Ең үлкеніміз кім бізде? Мен, денесі емес, жас үлкені деді. Есесіне харизмам бар. Қарным бар дейсің бе? Сондықтан басты ең үлкен адамға ұсынамыз. Бәрекет. Ал енді мынау жамбас. Жамбасты Миланға беріңіз. Кетшей. Осыны білудің бізге не керегі бар? Балалар, салт дәстүрді ұмытпауымыз керек. Ол біздің болашағымыз. Шүгіл, жүріңдер тауға барып отын жинаймыз. Пойдем, жүріңдер, тауға шығайық, қыдырайық, таза ауамен тыныстайық. Өтірік айтасыз. Бізге отын жинатайын деп тұрсыздар. Жарайсың, қазақша түсінетін болыпсың. Алло, тәте, амансыз ба? Қайта қоңырау шалыпсыз. Келгені қалай? Когда? Қашан? Бүгін бе? Міне, Болат аға, таптым. Қайда? Міне. Ай, жігіт екенсің. Қазір тойып жейміз, Әрсенжан. Ильястың бетін оңдырмай шағыпты. Мені шаққан жоқ. Рас па? Тыныш. Күлетін уақыт емес. Бүгін Әрсеннің анасы келеді. Оля, не істейміз енді? Білмеймін не істейтінімізді. Қалай білмеймін, сен докторсың ғой? Иә, бірақ ветеринармын. Оля, не? Сен сонда мүлде ет жемейсің бе? Қайрат, мынау басылу үшін кемінде бір күн керек. Сонда бүгін театр болмай ма? Бүгін өзі тіпті мүлде театр... Кешірім сұраймын. Енді жалғыз балаң болғаннан кейін қатты уайымдайды екенсің, енді ол үйдейсің. Жалғыз баламыз ғой. Конечно, тәте, түсінем ғой. Вообще-то, ата-аналарға мұнда келуге болмайды. Но, для вас... Сізге рұқсат еттік. Әрсенжан қайда? Мұнда. Қош бол жарық күн, қараңғы түн. Туған жерім менің, тал бесігім қош бол. Күн сәулесі, қош бол. Сені қара түнекке айырбастаймын. О қымбатты көрпешім, көп замай баяныңмен қауышасың. Сенімен біргемін, қозы. Бүгін бізде театр күні. Қазақ классикасын қойып жатырмыз. Ережеңді маған айтып тұрсың ба? Өзім білем. Алып сатарға ара түспе. Әлде соның жағындасың ба? Мен саған тағы қайталайым. Менің коммерсантыма тиіспегенің жөн. Қысқасы, болмайды дедім ғой саған. Ұқтың ба? Жүйкеңді тоздырма.
Жүйкемді тоздыруға тыйым салатын сен кімсің? Маған әңгіме айтатын кімсің сонша? Маған сенің Русланыңда ешкім емес. Болды, әңгіме бітті. Біткен жері осы болар. Алтындарым менің. Керемет ойнадыңдар. Қайрат бауырым, өз атымнан. Ғылым, біздің орындалмаған арманымыз. Ал, міне Арсен. Қайда? Кітап. Бұлай шығады деп ойламаппын. Ялшақтығын жеңіпті ғой. Адам болу үшін оқыңдар. Тек мақсат сол. Туған жерге пайда тигізу үшін оқыңдар. Адал азамат болу үшін, халқыңның қорғаны болу үшін кітап оқыңдар. Оқыңдар. Маған өте ұнады. Сіздерге көп рахмет. Сау болыңыз. Келіп тұрыңыз, е? Анашым, қойыңызшы, ұялам. Жаным сол, молодец. Ботам, құлыным. Сені мақтан тұтам. Давай, пока. Сау бол. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Жақсы, аға. Мәшіне сәдемеген. Мә, ұста. Рахмет. Сілейіп отырғаның не? Абайла орнып қалма. Аяқсыз қалып жүрерсің. Эрика, сені сүйем, бірақ қасыңа бара алмаймын, қорқақпын. Кетші әрі, ақмақ. Не, махаббат азабын тартып жүрсің бе? Сен қолбалжы ма? Өзіңе сенімді, мінезді бол. Қыздарға жабай жігіттер ұнайды. Хал Драго сияқты бол. Немесе мен сияқты. Отыр. Отырыңдар. Қарап үйреніңдер. Бол тезірек. Қызға барасың да, былай дейсің. Эй, детка. Эй, қарындас, жігітің бар ма? Жоқ. Тауып берсемше, байқап көр. Тауып қойғам. Ал ол кім? Мен. Осылай істе. Сонда қыздарды да жеп қоясыз ба? Я как самурай, только вместо катаны мои руки держат майк. Ноги носят найк, это хайп, это лайк. Моя жизнь на релакс, направо пишу goodbye. Лайри-лайри-лай, когда мы мутим лайф, настроение в толпу я раздаю, словно Wi-Fi. Лайри-лайри-лай, сяду за рояль, только начинаю, детка сразу ловит кайф. Саған келе жатыр. Мое сердце, моей душой, зову тебя, пойдем со мной. Иә, мынау жақсы шығыпты. Жоқ, маған мынау ұнап тұр. Эрика, мен бара берейін. Жігітің бар ма? Жоқ, тауып берсемше. Өзіңе тапшы. Тауып қойғам. Ол кім, Ильяс па? Иә. Жоқ. Я емес, мен. Бақытты болыңдар. Есің дұрыс па өзі? Жүрші кетейік. Сәке аға, ас үйді өзім жинайым. Жарайсың. Шынымен бе? Әрине. Ой. Кетчуп бар. Рахмет, Сәке аға. Мен айпадымды берем. Қойыр дейсің, ма? Жарай. Жақсы. Кешкісін ұмыт кет жүрме, жақсы ма? Бас жүгір. Тағыр келдің бе сен? Ят жоқ екен сенде. 6-шы рет келдің ғой айналайын. Балаларға бірдеңе қасында. Мен сізден тамақ сұрап тұр дейсіз бе? Не?
Жай ыдысты қояйын деп айғайлай береді екен өзі. Милан мен Ерхан қайда? Олар сарай жақта жүрген. Айтпақшы балар, тамақ ішіп болғаннан кейін ешкім ешқайда кетпейді. Ойындарға дайындаламыз. Қандай ойындарға? Біз осы ауылдың балаларымен жарысқа қатысамыз деп бәстестік. Енді өзіміздің балаларды ат шабысқа, ұлттық ойындарға жақсылап тұрып дайындауымыз керек. Қайдағы ойын? Лагердің аумағынан шықпаңдар деп қашан қайтам? Қайрат, енді ол алыс емес қой. Оның үстіне ұлдар ғана емес, қыздарымыз да қатысады, иә қыздар? Иә. Қыздар жарайды. Жігіттерден сұрадыңдар ма? Қайрат аға, біз қайтсек те қатысамыз. Олар бізді қыз деп мазақтап кеткен. Өрт шықты. Оля, балаларға ие бол. Тоқта. Бұлай тұр, тыныш. Тұр, қозғалма. Тоқта. Тұр. Тоқта. Қайрат, Дастан қайда? Дастан қалды. Дастан! Бұны істеген кім? Ерхан. Милан. Милан, бара тұршы. Қайрат аға, мен кінәлімін. Ата-анама айтпаңызшы. Егер осындай екенімді білсе, әкетеді. Әкеткені қалай? Ата-анаң білмей ме? Айт қане. Олар мен ауылдағы достарымның үйінде жүр деп ойлайды. Бірақ сені әжең шығарып салды ғой. Сізге бәрін түсіндірейін. Балаларға айтпайсыз ғой. Айта бер. Мен дәулетті отбасынан емеспін. Әкем жоқ. Ал анам бірнеше жерде жұмыс істейді. Ақша жетпейді. Ағам екеуміз базарда жұмыс істеп ақша табамыз. Жарты ақшаны анамызға береміз. Жартысы түскі асқа. Сол жартысын мен лагерге жинадым. Өтінем, ешкімге айтып қоймаңызшы. Неге? Мені өздерімен тең көрмейтін болады. Бәрімен тең болғым келеді. Анаң сені мақтан тұту керек. Баршылық не жоқшылық маңызды емес. Бастысы адамгершілігің болсын. Ешкімге айтпа десең айтпаймын. Естуімше саған Эрика ұнайды екен. Айтар ақылым, шынайы бол. Ешқашан шыққан тегіңнен ұялма. Егер ол сені осы қалпыңда қабылдаса, демек тағдырдың жазуы. Жарай ма? Ал енді бара ғой. Ол өтірік айтады. Бәріне кінәлі осы. Е, өзі де солай айтты. Саған бұл жердің ұнамайтынын білем. Есесіне, бұл жерден Ерхан сияқты өзіңді сатпайтын дос таптың. Білесің бе? Досы жоқ адам, тұзы жоқ тағам. Тек біз енді отынсыз қалдық. Қайырлы таң, Қайрат аға. Қайырлы таң. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң, Қайрат аға. Сәлем. Сәлеметсіз бе, Қайрат аға? Алма жейсіз бе? Рахмет. Здравствуйте,
Сәлеметсіз бе, Қайрат аға? Мынаның шылығы кір, иісі жаман. Жоқ, сенікі. Сенікі. Сәлеметсіз бе, Қайрат аға? Ұйқышыл екенсіз, жеті болды ғой. Сәлеметсіз бе, Қайрат аға? Қайрат аға, қайырлы таң. Сәлем. Қайдан келесің? Қайрат аға, кеше мен виноват болдым. Біз суды согреть етейін деп едік. Ыстық сумен шомылайын деп. Но мен бензин көп қойып алдым. Қайрат аға, өтінем, Ерханды кінәламаңыз. Молодец. Бәрекелді. Уже наказал. Қазақша сөйлейтін болыпсың. Прогресс. Ладно. Жақсы. Иди. Бар. Таңғы астан соң ойынға дайындаламыз. Амчимен. Эй, сильнее. Қатырақ. Қане. Екіден. Ұстаңдар, қалай. Біреу, екі, үші. Поясынан плотно ұстап аласыңдар да. Тактика түсініңдер ғой, плотно тоже вставай становиться. Сонда. Бастаймыз. Сен не қап құсап? Жылдамдықты қос. Да все. Болды, түсіндім, білем. Бол, бас, қане, бол. Қане. Есің дұрыс па? Аттан неге секірдің? Білмеймін, шошып кеттім. Шошыдым дейді. Болат, шықшы. Не бопты? Сынық жоқ. Бірақ енді бірнеше күн даму беру керек. Енді ат қотырмасын. Так, слушай. Мені тыңдаңдар. Ойынды қойыңдар. Нет. Жоқ дедім, жоқ. Подождите, Тоқтаңызшы, сонда қыздар да қатыспай ма? Бірақ бізге ат қотырудың қажеті жоқ қой. Өкінішке орай біз жекелей ойнай алмаймыз. Шынымен олардың алдында ятқа қалатын болдық. Ятқа қалғым келмейді. Тыныш. Енді біз аз уақыттың ішінде атпен шабуға кімді үйрете аламыз? Ешкім дайындай алмаймыз. Қайрат аға, мен отырам. Мен арнайы секцияға қатысқам. Секция? Бұған дейін неге айтпай жүрсің? Мінгім келмеді, өйткені әкем еріксіз апаратын. Қазір өзім қалап тұрмын. Командамыз үшін, достарым үшін. Қайрат аға, мүмкіндік беріңізші. Қайрат аға, өтінем, анама ештен айтпаймын. Өтінеміз. Жалынам. Жоқ. Амандықтарың керек. Ал енді тездетіп, түскі асқа барыңдар. Қане, тез. Мұныңыз әділетсіздік. Балам, Ау? маған қалаға барып келу керек. Неге, жайма? Бір шаруаларды бітіру керек. Айтпақшы, мына балаларды жіберген соң. Осымен болды ма? Санжар, Тайыр. Тамаққа. Жоқ, мам. Біз әлі бұл істі дамытамыз. Өзің көріп тұрсың ғой. Балалармен жұмыс істеу қиын. Жарайды. Мен келген соң, сенмен сөйлесейін деп едім. Кел. Не, келісіп алғансыңдар ма? Мүмкін Милан атқа отыра алмайтын шығар. Отыра алам. Отыра алады. Сен қайдан білесің? Білмеймін. Қайрат, былай істейікші, тексерейік. Егер Милан білсе, қатысамыз.
Білмесе қатыспаймыз. Балаларға мүмкіндік беру керек қой. Қане Мила, көрсет. Тамырында қан ойнаған, таңымаза тарайланған, тұлпарым бір түс көрген, дұшпаныңа дес бермеген қазақпын. Городской қыздар кел. Кімнің қызы екенін бүгін көреміз. Кімнің қызы емес, қайсымыздың мықты екенімізді көреміз. Әйтпесе біздің қыздар қыз болған жаман деп ойлап қалар. Қыздар сыбырлап не деп тұр? Саған әр ұлдың қыз болып елестейтіні мені алаңдатып тұр. Мамасы қорғап тұр ғой. Тәте, ауыл самыр емес, ауыл кемп. Кемпіріңіз? Кемпір емес, кемп, ағылшынша лагерь, ауыл лагерь. Алдырмаған жатқан мүлдем, алтын жалды атқан мүлдем, жастанатын жалғыз ғана, жаратушы хаққан ерен қазақпын. Атаумен Алатаудан, Алтайға Қаратаудан, тарихыңды таңба қалып, тасқа жазып тараталған қазақпын. Тобылғы сақам шалған, толғай ән салған, үйлі жылан еңсеге ақтамызып қарсы алған. Ұлы орта кіші жүз, бұл орданың күшіміз, көк байрақпен біргішсін, көкте қыран құсымыз. Жақсы жаттың азамат, маған ренжіме. Рахмет. Жалпы есеп қорытындысы бойынша жеңіске жеткен ауыл Самыр. Балалар, кешке бүгінгі жеңісіміз бен лагердегі соңғы күнімізді атап өтетін боламыз. Кіріңдер. Сендерді сағынатын болам. Бір жағынан соңғы күн, ертең үйге қайтамыз. Бірақ қимайсың, иә? Маған неге айтпадыңыз? Неге алдыңыз бұл кредитті? Мам, айтқаныңызды біргіп шешер едік қой. Мынау бақтағы алма ағаштарды сенің әкең өз қолымен отырғызған. Бүкіл ауылға жақсылық жасады ғой шіркін. Азамат еді сенің әкең. Сен оны анаңа ренжіме. Кредитті сенің оқуыңды аяқтасын деп алды ғой. Уайымдамасын, алаңдамасын деді. Ана ғой енді. Ақты, қақты. Ана әкеңнен қалған үйді сақтап қалуы. Демек, қоштасу алауын жақпаймыз ғой. Қайрат аға анасымен үйсіз қалуы мүмкін. Қайда қалау? Біреудің, мысалы жақсы бір адамның үйін тартып алуға бола ма?
Қайрат аға! Қайрат аға! Ой, Неге көңіл күйлерің жоқ? Біз жеңдік қой. Тойламаймыз ба? Көңілді кеш жасамаймыз ба? Бүгінгі кешті керемет қып өткіземіз. Киімдеріңді ауыстырыңдар. Қане, тез. Қалай? Үйдің мәселесі шешілді ме? Лагері қала ма? Нет. Жоқ. Онда неге қонып келдің? Не істеуім керек, балалардың көзінше жылауым керек па? Қысқа жігіттер. Балалардың көңілін түсірмейік. Лагерь естерінде тек жақсы естелігімен қалсын. Абайлаңдар. Байқаңдар, аяқтарының астына қараңдар. Дайынсыңдар ма? Я. Шын дайынсыңдар ма? Я. Бір. Екі. Үш. Boy, ba-dum-ba-dum, ba-dum-ba-dum. Boy, ba-dum-ba-dum, ba-dum-ba-dum. Boy, ba-dum-ba-dum, ba-dum-ba-dum. Boy. Знаешь об этом, что надо ценить каждый шаг и непрожитый день и наслаждаться моментом здесь и сейчас. Давай. Параққа лагерь жайлы өз естеліктеріңді жазыңдар. Біз сендер кеткенде оқимыз. Жарай ма? Не жазып жатсың? Не. Лагерьге хат. Енді біз осы жерде жұмыс істедік қой. Мен де жазам. Жаз. Жазам. Жазсайшы енді. Жазайын деп жатырмын так-то. Ну, пожалуйста, жаз. Пожалуйста, жазам. Біздің лагерь сендерге несімен ұнады? Маған бәрі ұнады. Көп зат үйрендім. Асық ату, атта шабуда. Ал ең бастысы, менде достарым көбейді. Маған сапар ағаның тамақтары ұнады. Ей, жаным балапан. Рахмет саған. Енді балалардың хаттарын оқиық. Сіздер хатты біз кеткен соң оқимын деп едіңіздер ғой? Иә, неге қазір? Сендерді алдадық. Әлде біз туралы жаман нәрсе жаздыңдар ма? Онда сенікінен бастайық. Бұл әділетсіздік. Мен ішімдегіні жаздым. Ереже ойлап тапқан кім? Өзіңнен көр. Қане? Мен лагерде бірінші ретпін. Бірден воспитатель ретінде. Бірақ өзімді баладай сезіндім. Мынау менің хатым ғой? Жоқ, мына жерде болады деп жазылып тұр. Сен көшіріп алғансың ба? Мектепте диктант, универде лекция, лагерде көшірмей қойсың ғой. Жарайды, басқа хаттарды оқиықшы, а? Ерхан. Мен? Өтінем, оқымаңыз. Биылғы жазды. Ешқашан ұмытпайым. Өйткені Эриканы кездестірдім. Сені көрген сәтте менің көңілім алабұртып кетті. Оқып тастасын да. Оқы. Ерханжан, оқы. Әйтпесе өмір бойы өкінетін боласың. Дұрыс айтасың. Өкінетін болады. Оқ, Акин. Естіңдер ме? Мен ғана естім. Сөйледі. Толік. Сені көрген сәтте менің көңілім алабұртып кетті. Қайрат аға маған сенің алдыңда шынайы болып, жасанды қылық жасамауым керектігін айтты. Бірақ сенің қасыңда шынайы болғым келмейді. Жаныңда жүргенде ақылдырақ, батылырақ, күштірек болып көрінгім келеді. Мен сені ұмыта алмайтын сияқтымын. Ой, жігітті жоғалттық. Қолжаулық болып кетті. Ал енді ғашықтар биі. Бикештер жігіттерді биге шақырады. Ойныңда сенің күмістен алқа,
толқынды жағы екеуміз ғана сырымыз бітпей жалғасты таңға жағымды жанға мен дарман бар ма ән салып құстар шулаған бақта таң атқан шақта қасымдасың қоштасып ұзақ кетуге қимай кеудеме сыймай Қайрат аға, енді біз осы жаққа оралмаймыз ба? өзіңнен жауап күтем қоштасып ұзап кетуге қимай кеудеме сыймай махаббатым Ал, кәсіпкер, қызметіңнің өсуімен құттықтаймын. Енді сен қасық шаңышқылар кеңесінің төрағасысың. Мынаның бәрін қайта жу. Басеке, бір қырсық келді. Асылған ет сұрап жатыр. Ақмақсың ба? Қайда асылған ет? Бәлкім шаянның қуырдағы керек шығар. Жылдам 2 табақ ет. Сосын мынаны сұрады. Оқуың қалай? Жақсы. Қазақ тілінің мұғалімі мен мақтап жатыр. Бұрынғыдай емес. Балалармен араласасың ба? Да. Иә, әрине. Ерхан мен Эрика дос. Айтқандай, ол бізге базардың ішінен дөнер сататын дүңгіршекті көрсеткен. Өте арзан әрі дәмі керемет. Енді Ильяс сол жерден шықпайтын болды. Менде лагерге дейін дос болған емес, жай таныс балалар болатын. Енді достарым бар. Кейде мен оларға қонаққа барам. Бірақ өз үйіме шақыра алмайым. Неліктен? Олар менің үйімді, әкемді көріп, маған деген қарым-қатынастары өзгерсе қайтем, байдың баласы деп. Еш уайымдама. Өзің қандай болсаң, достарың да сені солай қабылдайды. Тіпті сен дарынды, тәрбиелі, адас жуушы болсаң да. Мейлі. Қайрат аға, бір адаммен жолға аласыз ба? Өтінем. Бұл мен үшін өте маңызды. Мен үшін, біздің балалар үшін. Өтінем. Қараш, мен балам қандай керемет жігіт болып өсіп келе жатыр, Қалай үйреттің? Менің қатысым жоқ. Милан өзі характер мықты жігіт. Адамдардың мені қалай мезі қылатынын білсен ғой. Ылғи біреудің ақша сұрауымен таңым атып, күнім батады. Ал сен мықтысың. Әркім өз күшімен кәсіп ашу керек деген ақылымды бірінші болып ұқтың. Жарайсың. Рахмет аға. Қайрат, білесің бе? Миланның сенің лагеріңе жыл сайын барғанын қалаймын. Сондықтан сенің инвесторың болам.
Үйіңді қайта сатып алуға және лагерді әрі қарай дамытуға ақша берейін. Маған 70% жетеді. Қалай жетпіз? Біз үшеуміз. Сен менің інім сияқты болып кеткен жігітсің ғой. Миланның ағасы сияқтысың. Жарайды, 60% болсын. Бірақ жарайды, бұл туралы қазір сөйлеспей қояйық. Достасып кетеді әлі. Біздің балалар да көмектеседі. Басың істейме, не айтып тұрсың? Жарайды, 15-20, ар кетсе 30. Мыналардың бәріне шыдамым жетпейді ғой. Шыдамды қойшы. Мыналардың бәріне менің сөздік қорым жетпейді ғой. Жарайды, болды. Бұл жазғы каникул алдындағы сынақ тобы болсын. Ұятқа қалып жүрмейік. Тыныш. Тыныш. Келмей жатып ұрысқандарың не? Мереке ғой. Наурыз мейрамы құтты болсын. Қарай көр мұны. Ұнамайды дейді ғой. Мен қайда келдім өзі? Телефон да ұстамайды. Тыныш, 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 тыныш. Күш сынасқыларың келіп тұрма? Иә. Онда дэнс батл. Қоймаған өздерің. Оның үстіне біздің қонақ Данелия Төлешева. Шулатайықшы қане. Қане. Фильмнің соңы. Фильмді қазақ тіліне аударып дыбыстаған Қазақфильм акционерлік қоғамы. 2021 жыл. Тек сол ғана баста аңсаймын соғықпен қатынаста алдағы отбасы мен алдағы